Тек қана сөзбен естіген жоқпыз, іспен көрдік өзгерісті. И рухани жағынан да, құндылық жағынан да барынша сізге кәдімгідей өте көмектеседі. Отбасылық жағдайлар болсын, бизнестегі жағдайлар болсын, өте бұның пайдасы зор да негізі. Қазір 100% энергиямен шықтым, Аллаға шүкір. Ой, қопарайын деп тұрмыз ғой, Алла қаласа. Эго Джамп тренингіне қатысыңыздар, ол сіздерге қатты керек. Жаңа отбасымнан бастағым келіп тұр, одан кейін әулет, одан кейін жаңа команда, жалпы бұл қазақ еліне керек. Яғни бұл іштегі мусорды тазалау. Бұл тренингке барғаннан кейін менің бизнеске деген де әсері болды, отбасылық құндылықтың не екенін түсіне бастадым. Осы тренингтен өзім өтіп, өзімнің өмірімді өзгерткеннен кейін сіздерге бару, осы тренингтен өтуге кеңес беремін. Өте білікті маман. Сіздерге де Эго Джамп оқу сабағын, білім алуға кеңес беремін. Сәттілік, өте керемет әсер алдық, рахмет. Эго Джампта біз өзіміздің ішіміздегі болып жатқан беспорядоктарды түсіндік, қателіктерді түсіндік. Жасым міне 35-36-ға келіп қалады. Сонда алдағы уақыттарда өзімнің қате жүргенімді осы жерге келіп сезіндім. Өйткені менің айналамда көптеген адам Достан мырзаның Эго Джамп тренингіне қатысып, өзгеріп келген жайлары бар.